Ал Нью-Джерси штатындағы күре жолдардың бірінде әрі жол апаты болды. Тракторларды тиеп алыс жолға шыққан үш бірдей тасымалдаушы мен жүк машинасы соқтығысқан. Бірден от шығып жалын жүк машинасының корпусына ауысқан. Жол апаты салдарынан бірнеше шақырымға созылған кептеліс пайда болып, сол себепті өрт сөндіру және құтқару қызметі оқиға орнына дер кезінде жете алмаған. Күре жолдағы апаттан бір адам көз жұмды. Жергілікті полиция оқиға себебін анықтауда. Алдын ала болжам бойынша қайғылы жағдай ауа райының қолайсыздығынан болған.